Мемлекет басшысының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласын халық арасында насихаттау мақсатындағы жұмыстар білім беру мекемелерінде де жалғасуда. Бүгін Тараз сервис және технология колледжінде рухани жаңғыру орталығы ашылды. Шараға ардагер ұстаздар, тарихи мәдени қорық мұражайының қызметкерлері мен колледж студенттері қатысты. Орталықтың жұмысы ұлттық құндылықтарымыз бен еліміздің тарихи мұраларын жастарға насихаттап, осы бағытта студенттер мен мұғалімдерге қажетті ақпарат беруге бағытталған. Рухани жаңғыру орталығының негізгі мақсаты жастарды отансүйгіштікке тәрбиелеу, жастарды бойына рухани азық беру мақсатында ашылып жатыр. Бұл жерде біздің тарихымыз, біздің мәдениетіміз, біздің салт-дәстүріміз бойынша балаларға кеңінен тағылымдама берілетін болады. Бұл жерде сонымен қатар курстар өткізіледі, тарихи өлкетану, мәдени өлкетану курстары. Бұдан бөлек мұндай 12-13 ғасырларға жататын Тараздағы археологиялық саябақтан табылған тарихи экспонаттар көрмесі ұйымдастырылды. 2015-2017 жылдар аралығында археологиялық қазба жұмыстары барысында табылған көне жәдігерлерімізді осы жастарға ұлттық рухтары оянсын, рухани жаңғыруымыз не екенін білсін, осы Тараз шаһарында көне жерде туылып өскен осы жердің тарихын білсін деген мақсатпен көне жәдігерлерімізді әкеліп отырмыз. Жәдігерлер 11-12 ғасырлармен мезінделінеді. Ыдыс аяқтар, тұрмыстық тұрғыда қолданылған керамикалық заттар, қоладан жасалған әшекей бұйымдар, тиындар, құбырлар және тағы да басқа жәдігерлерімізді осы жастарға әкеліп отырмыз, көрсін деп. Орталықтан ұлттық бірегейлікті сақтау, туған жер бағдарламасы, Қазақстандағы 100 жаңа есім жобасы туралы көптеген мәліметтер алуға болады. Алдағы уақытта мұнда әдеби өлкетану, тарихи өлкетану секілді факультативтік сабақтар өткізіледі. Бұл өз кезегінде өскелең ұрпақтың өз тарихын тереңнен танып білуіне ықпал етеді, дейді ұйымдастырушылар. Қымбат Қаржауқызы, Ақерке Бектас, жаңалықтар қызметі.